Алардақтағы айын ұзын ағаш базарынан келдік. Бүгін қандай бағалар екен сіздермен бөлісетін боламыз. Мынау Нивада біраз болды біздің кадрымызға түспегенімізге. Ассалаумағалейкум ардақтағы айын қалдарыңыз қалай? Бүгін 6 қыркүйек 2020 жыл. Арнайлап базарға келдік. Араға почти шамамен 2 апта салып. Бағаларды бір қарап, шолып сіздермен бөлісеміз. Көпшіліктен біз жағымды ұсыныстар естідік, яғни сіздерге кәсіпке қатысты, ауыл шаруашылығына қатысты видеолар ұнаған болса керек. Онда видеоларды енді көбірек түсіретін боламыз. Пікір жазып, міндетті түрде подписка жасап, достарыңызбен бөлісіңіздер. Мұнда кішкентай қозылар биылдықтар 25-тен басталып отыр. Бақтар қалай сендерге? 15 мыңнан көзі қысып тұр, сендерге алып кетесіңдер ма деп. 35-тен мына тоқтылар сәл үлкендеу. Шол біраз базар негізі төмендеу бағалары. Қой көп себебі. 110 деп тұр. Осы базар көреді. Қошқарлардың базары екен ғой. 110-нан басталады, әрі қарай 150 мыңнан қазір көріп отыр. Мына сенесіңдер ма? Биылғы көктемді тоқтын ол. Бұнға тісін қарай ма, не істейді негізінде? Точно қозы екен көрсету үшін. Көрсету үшін көрейік. Мал түсіреміз деп мал танып атырық қой, айтпесе. Көрді ма? Көретінде бірден көреді ғой үшін. Жалпы мына ақ қойларды қазір көбісі қазақ қойларға Гиссарға ауыстырып отыр екен, Еділбай. Өтірікшінің қайдан өздеріңіз ақпаратпен бөліссеңіздер болады. Негізі мынау мериноста құйрық май жинамайды, бірақ майдың барлығын денесіне жинайды дейді. Рас өтірігін айтсаңыздар. Ал қазақ қойлар майдың бәрін құйрыққа жинайды. Сосын еті уже больше жаңағы диетический болады ешкімдей. Бүгін көрі қошқар базары болып тұр ғой жігіттер. Еш шоу екен айтты, бағасын айтып беріп. Адамдар қошқар ауыстырады бүгін. Мал танымаймыз біз. 33 мыңнан екен мыналар. Жақсы тоқтылар ғой. Ұрғашы. Биылдықтар ма? Иә, биылдылар. Или қысты ма? Меринос қойлар сектер уже 50-55 мыңнан дейді. Аржанда қоздар қанша? Оған қоздар қанша отыр? Тоқтылар. Бүгін базардың хиті отыр жіктер. Гиссар дейін, гиссар емес бірақ, сонда да 300 мың теңгелік қой. Осыдан кейін тек қана қошқарлар түсіретін сияқтымыз ғой. И гиссарларды. Себебі қалған балдың бағасын айтамыз. Кетті
27 мыңнан басталады тоқтар. 35-40 мыңға бір сойға келетін қой алыстыр. Кішігірім ісектер. Есіктен келейінші, гермес 60 бас қойсын. Қошқар қаншаға мынау? Сек. 55. Үшеуі тұр 110-нан. Екеуі өтіп. Біреуі тұр онда. Мынау жаңа түк дейтіні. Әңгіме жоқ. Саудан болсын. Үшеуі қалды ма, әлі бар ма тағы да? Үшеуі қалды. Қалғанда детский красавчик текелер дейсің ғой. Меке ағай, енді қатты жарық жоқ. Қойдың мәселесі бітті ары қарай қазір. Кішігірім бұқаларды көріп қайтайық. Өткен жылы біздің бір оқырмандарымыздан сұрап еді. Шығыстан, әсіресе Семей жақтан КамАЗбен қанша бас және қалай алып келеді. Қазір бір КамАЗ дейтін кісілермен сөйлесіп, кішігірім бір сұхбат алуға тырысамыз. Ардақтаған Семейден кейін дүние деймін. Біз өкінішке орай бүгін кеш келіп қалған сияқтымыз. Бұл сағат 2. Негізгі біз келетін уақытымыз 11:30 мен 12:30 арасында болатын еді ғой. Сол кезде мына жерде иелері өздері болатын. Қазір ол кісілер жоқ. Сол үшін бағанда біле алмаймыз, бірақ оптым 40 бас мал дейді, примерно 270 деп жатқан дейді көпшілер. Солай. Иттер Шығыс Қазақстаннан мал алып келсеңіз, осыны прицеппен алып келу керек, әйтпесе түсінген бойынша киімсіз болады. Жол жеп қояды. Бірақ мына 2 прицеп толтыруда аз ақшаны талап етпейді, көп ақша кетеді. Хабарларыңыз болсын. Қазір мен сұхбатқа тарта алмадым, себебі малды түсіреді, енді біраз жұмыстар болып тұр. Енді бұл сырттан түсіріп өтейік. Кейінгі уақытта қарармыз сол үшін. Міне ардақтағайын, бүгінгі видеомызда соңына жетті. Негізінде көп ақпарат бере алмадық. Себебі кеш келдік. Қазір бұл базарда да ерте кеш деген бір мезгілі болады екен. Сағат 1-ден кейін ешкімге ұсынбаймын. 1-ден кейін уже кеш. Енді сатып алмағаннан кейін жай ғана бағасын сұрау үшін адамдарды мазалауға ұялдық. Бүгінге осы. Сұрақтарыңыз болса жазыңыздар, міндетті түрде пікір жазыңыздар, тіркеліңіздер, достарыңызбен бөлісіңіздер. Көбірек оқырман, көбірек көрермен болған сайын біз сіздерге қызықты ақпараттармен бөлісетін боламыз. Келесі кездескенше. Жігіттер, бүгін мал таба алмадық дейін дұрыс, бірақ нормально темір мопедтер бар екен. 200-ді куб 350 мыңнан.